Облысы әкімі білім беру ардагері абайтанушы және өлкенің аға педагогын мерейтойымен құттықтады. 21 сәуірде білім беру саласының ардагері 60 жылдан астам педагогикалық қызметін атқарған Нағашбай Ердәулетов 90 жасқа толды. Еңбек ардагерін облыстық мәслихат хатшысы Амангелді Нугманов пен облыстық білім басқармасының басшысы Жолдас Батырхан құттықтап келді. Амангелді Нугманов облыс әкімі Оңдасын Оразалиннің құттықтау хатын оқып, ақсақалға лайықты еңбегі үшін шын жүректен алғыс айтып, облыстық мәслихат депутаттарының атынан ұзақ ғұмыр мен шығармашылық табыс тіледі. Құттықтауларға облыстық білім басқармасының басшысы Жолдас Батырхан да қосылды. Содан кейін қонақтар ақсақалды тағы да құттықтап, 90 жастағы мерейгердің иығына шапан жапты. Бұған жауап ретінде еңбек сіңірген педагог қонақтарға жылы лебіздерін білдіріп, облыс әкіміне жылы лебіздер үшін шынайы алғыс сөздерін жеткізуді өтінді. Нағашбай Ердәулетов 1931 жылы Ырғыз ауданында дүниеге келген. Қызылордадағы Гоголь атындағы педагогикалық институтты бітіріп, өзінің педагогикалық қызметін Ақтөбе облысы Шалқар қаласының нөмірі 1 мектебінде қазақ тілі пәнінің мұғалімі болып бастады. 30 жылдан астам Мартөк ауданындағы мектептердің бірінде, содан кейін Ақтөбе қаласындағы нөмірі 21 мектепте жұмыс істеді. Сонымен қатар облыс орталығындағы Пушкин атындағы Ақтөбе педагогикалық институтының студенттеріне ұлы Абай шығармашылығының маңызы туралы дәрістер оқыды. Білім беру ардагерінің жалпы еңбек өтілі 60 жылдан асады. Республикалық газеттер мен журналдардағы ондаған мақалалардың авторы Нағашбай Ердәулетов Абай тағылымы кітабын жазып шығарды. Соның арқасында оқушылар дала философы мен ақынның шығармашылық мұрасымен танысады. 2001 жылы елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың жеке қабылдауында болған ақсақалдар қатарында Нағашбай Ердәулетов өзінің 70 жасқа толуына орай елбасының құттықтау хатымен марапатталды. Еңбек сіңірген еңбек ардагері көптеген мемлекеттік наградалармен, білім министрлігінің атынан дипломдармен, медальдармен марапатталған. Көп жылдар мәдениет саласында еңбек еткен зайыбы Рая апаймен бірге 90 жастағы ақсақал 4 бала тәрбиелеп өсірген ата әже. Балалардың үшеуі мен екі немересі педагогикалық білім алып, әкесі мен атасының ізімен жүрді. Қазір зейнеткерлер Ердәулетовтердің 13 немересі мен 12 шөбересі бар. Оның шәкірттері елімізге танымал заңгерлер, педагогтар, дәрігерлер, инженерлер болды және Қазақстанның игілігі үшін лайықты еңбек етуде. Ақтөбе облыстық мәслихатының баспасөз қызметі.